Ал Шымкенттегі тұрғын үйлердің бірінен шыққан өрттен өкінішке орай екі адам көз жұмды. Тосын апат кешкі сағат 8-дер шамасында басталған. Оқиға орнынан жеткен өрт сөндірушілер тілсіз жаумен жарты сағат арпалысты. Тұрғын үйдің кейбір бөлмелері толықтай жанып кеткен. Кейіннен тексере келе бөлмелердің бірінен екі адамның мәйіті табылған. Олардың бірі 50 жастағы үй иесі болып шықса, екіншісі азаматтың кім екені анықталып жатыр. Жалын шарпыған аумақ бар жоғы 8 шаршы метрді құраған. Бұл факт бойынша қазіргі таңда Шымкент қаласының төтенше жағдай басқармасы анықтау жұмыстарын атқарып жатыр.